Қайырлы кеш гүл сиыр қауым. Мынау кешегі менің 25 февральда сіздерге көрсеткен глоксиния гүлім, глоксиния картошкасын қалай оятамыз деген клубнясын. Міне оны светтің астына қойып 10-15 күн, 10-14 күнде клубнясы оянды. Соны ол тепличкада болды, енді салафанның ішінде болды, салафанның ішінде болды. Сол оянып, міне 25 февральда ектім. 25 февральда егіп, содан бұны енді құрғақ ауаға үйрету үшін міне мынандай етіп, өзімнің гүл егіп жүрген контейнерімді үстіне былай жауып қойдым, қалпақ құсап кигізіп, кішкене құрғақ ауаға үйренсін деп. Міне 3 күн бойы тұрды. Бүгін енді 28 февраль. 3 күннен кейін мынаны шешіп жатырмын, үстіндегі контейнерде шешіп жатырмын. Міне 3 күнде глоксиниям осындай болды. Астында фитилек бар, суы бар. Мына фитиль дейтін рахаттың рахаты. Суын тек қарап қойсаңыз болды, кеуіп қалды демейсіз, су бітіп қалды демейсіз. Әйтеуір жайлап суын тартып тұрады өзіне қажетін. Осыдан енді осы фитильде тұра береді. Содан 2 апта, 3 апта, 4 аптадан кейін, бір айдың уақыты ғой, содан кейін барып уже удобрение қолданып бастаймыз. Енді мына жерде 2 ма, 3 ма өсіп жатыр отросток. Соның біреуін сильный, біреуін қалдырып, қалғаны кішкене өсіңкіресін, сосын может быть көбейтуге алармын. Сол кезде тағы да сіздерге түсіріп көрсетемін. Міне глоксиния гүлім осылай өсіп келе жатыр. Көрсетейін дегенім осы. Бүгін 28 ақпан, февраль, 24 жыл. Қыстың соңғы айының соңғы күндері де жайлап өтіп жатыр. Ертең 29-ы, Алла бұйыртса. Амандықта жүздесейік, заман тыныш болсын, гүлдеріміз өсе берсін. Сау, саламатта болыңыздар. Пока-пока.